Дүние жүзін дүрліктірген Эбола безгегі Канада мен Польшаға да жетті. Канаданың Аттава және Бельвиль қалаларының екі тұрғыны қатерлі індетті жұқтырды деген күдікпен ауруханаға түсті. Екеуде Эболаның таралған жері Батыс Африкадан жақында оралған. Ал Польшаға Германиядан келген 31 жастағы ер адам ауыр халде, ол Гвинея азаматтарымен бірге жұмыс істеген екен. Қазір тиісті тексерулер жүргізілуде. Эбола безгегінен әлем бойынша 4000-нан астам адам көз жұмды. 8000-дай тұрғын осы вирусты жұқтырған деген дерек бар. Олардың басым бөлігі Либерия, Гвинея мен Сьерра-Леон азаматтары.